коровкаларым бар, ауырлар да, жеңілдер де. Енді аларының саны ұнытылды. 13 тонны ек. Мында ұзақ уақыт сақлана тұрған резықлар, дүгі, ярмалар, шатырған су, күнкүріш техникасынан суытқыш, кір юу машиналары, мектеп керек-жарақтары, киімдер. Бізге күн сайын диярлік шушы әйберлеріні кейтерділер. Бик көп болды телефон шалтыратулар, халық бейтарап болмағаш, ең бірінші шаратта шалтыратып бізден сұрайлар. Сізге нинди ярдәм керек? Ленинградта блокадада болған бір әби, мені блокадада болған үшін плед бергенлер еді. Мені шул плетіні келіп, ала алмасыз мекен деген сөзлері мені көңіліме бик өтіп кірді. Гуманитар ярдәмні Ростов өлкесінің Красная ауылына жіберелер. Ол Қазаннан 1,5 шақырымда. Бір екі сутка уақыт кете, жылға барға керек повнимательный, қумасқа, потому что груз насыпной. Біз бүгін 4-ші машина жібереміз, кеше 3 машина кетті, анда бытовой химия көбірек. Тиелгені түрлі-түрлі көбірек южный регионларға кетті енді ол. Шыннан распределитін пулларға ләгеді бұл. Еклер аннан таратыла. Ярдәм акциясына республиканың 20 ұйышмасы, Бірдәм Россия партиясынан сайланған депутатлар қошыла. Активистлер һәм депутатлар корпусынан 3,5 миллион сум ақша жиылған. Әлеге сумма Ростов өлкәсенә махсус фондқа жіберіләчәк. Біз бір вақытта да өзіміздің кішілерді ташламадық. Не деген қиын болса да, һәм қазіргі вақытта да енді міне шушындай халық кішілер де өзлерінің мүмкін болған қадар ярдәмін көрсетәләр, мына түрлі предприятиелер, ұйышмалар. Ярдәм жию дәвам итә, күшенергә мәҗбүр булучыларга ниләр кирәк, исемлек яңартылып тора. Ярдәм итәргә теләүчеләр Казандагы Горький урамы 12-нче айыртына мөрәҗәгать итә ала. Гөлнә Сәйфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.